Ақш сотының үкімімен Бостон ісіне қатысты екінші қазақстандық студент Азамат Тажаяқов 3,5 жылға сотталды. 2013 жылға Бостонда болған жарылыс салдарын анықтауға кедергі келтірді деп айыпталған жерлесіміз терактінің бас кейіпкері Джохар Сарнаевтың күдікті заттарын жоюға атсалысқан. Ал қабилер соты жақында Сарнаевтың өзін өлім жазасына кескені белгілі. Мұхиттың арғы жағынан меншікті тілшіміз Жігер Сәрсен айтып берсін. Бостон жұртынан кешірім сұрайым. Оны жасаған мен едім. Бостон марафоны жарылысын тергеуге кедергі келтірді деп айыпталған екінші қазақстандық студент Азамат Тажаяқовтың да жауабы осындай болды. Сөйтіп кінәсін толығымен мойындаған айыптыға қатысты сот ісі мәресіне жетті. Судья оған 3,5 жылға бас бостандығынан айыру жазасын тағайындады. Алайда азаматтың адвокаты бұл мерзіммен келіспейді. Дартмут университетінің студенті 21 жастағы Азамат Тажаяқовта Джохар Сарнаевтың жақын достарының бірі деп танылды. Яғни Бостон жарылысына қатысты айыптар оны да айналып кете алмады. Қазақстандық студент курстасы Диас Қадырбаевпен бірге теледидардан Сарнаевтың қылмысын таныған бойда оның бөлмесінен пиротехникалық заттар салынған иыққабы мен ноутбугін жойған. Америкалық тергеу органдары иыққапты қоқыс алаңынан, ал ноутбукты Диастың бөлмесінен тапқан. Азамат жазасының жеңілірек болғаны сондықтан. Бірақ жастардың қылмысты біле тұра полицияға хабар бермегені тағы бар. Бұл жайттың бәрі ақыры терактінің тергеуге тежеу болды деп айыпталды. Қазір судья өзінің атынан 42 ай берді. Енді өзінің азаматтың отырған 25 айы бар. Соны алып тастаған кезде 15% манағы федеральный тюрьмада отырғаны бар, соны алып тастаған кезде 9 ай қалады. Сондықтан қазір енді біздер посольствоға шығамыз, Вашингтонға. Осы 9 айдың ішінде азаматты басқа түрмеге алып кетпей, осы түрмеде қалдыруына бүткіл атсалысқанын жақсы көреміз. Бостон соты осы аптада азаматтың құрдасы Диас Қадырбаевты 6 жылға соттағаны белгілі. Ол өз күнәсін мойындап америкалықтардан кешірім сұраған болатын. Сот барысында азаматта айыпты екеніне бас изеп, өткен іске қынжылыс білдірді. Джохардың қылығы жанына батқанын жеткізген ол, экстремизмді қолдамайтынын айтты. Алайда айыптының адвокаты сот шешіміне наразы. Қазір қорғаушы өз бетінше апелляциялық шағым түсіруге кірісті. Меніңше мұның өзі кішігірім жеңіс деп айтуға тұрарлық. Барлығымыздың үстімізден жүк түскендей болды. Дегенмен әлі де дәлел айғақтарымыз жеткілікті. Қарсы шағым түсіруге 10 күн уақытымыз бар. Құқығымызды міндетті түрде пайдаланатын боламыз. Әмір Исмағұлұлының түбінде елге келіп жазасын өтеуін тілеп отыр. Бұл орайда биыл ақш пен қазақстан арасында қабылданған өзара құқықтық көмек келісіміне үлкен үміт артады. Шаруа шешімін тапқанша ол екінші ұлы Абылайханмен бірге ақшта бола тұрмақшы. Заңның алдында бәрібір басымыз дейміз, бірақ азаматтың абақтыдан босап шыққан соң да екі ел халқының алдында ары таза атына кір келмеуін қалаймыз дейді. Америка Құрама Штаттарынан Жігер Сәрсен, Анар Гарей, Вашингтон.